Ауыл шаруашылығы саласының мамандары жерді жалға берудің шекті мөлшерін талқылады. Астанада Аманат партиясы жанындағы аграрлық сектор мәселелері жөніндегі республикалық кеңестің кезекті отырысы өтті. Былтыр ел азаматтары мен заңды тұлғаларға фермерлік шаруаларын жүргізу үшін жер учаскелерін жалға берудің шекті мерзімін белгілеу бойынша қаулы бекітілген болатын. Депутат Нұржан Әшімбаев қазір жерін ұзартуға қатысты тауар өндірушілер бір қатар қиындыққа тап болғанын айтады. Кеңес төрағасы мәселе ел экономикасына да айтарлықтай әсер етіп жатқанын жеткізді. Көбінесе ірі шаруашылар олар қазір сондай мәселені көтеріп жатыр. Көптеген инвестиция құйған, инфраструктура жасаған, ауылдағы айтады ғой, градообразующий ауылға көмек жасайтын сондай ірі шаруашылар оларға жер учаскелерін ары қарай мерзімін жалғастырмайды. Барлық жердегі өнерлермен, фермерлермен ақылдасамыз. Егер осы қаулы өзгерту керек болса, біз үкіметке осындай ұсыныс жасаймыз.